Черкесктен сөйлөйбүз. Күн жакшы болсун, баалы радио тыңдоочулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү микрофонунун алдында Алимат Матакаева. Баслайбыз бизде Республикада деген радио берүүбүздү. Түнүндөрдө Караша Ширкеш Республикасынын Халк ийинин кезүүлү 42-нчи сессиясы озду. Онун күнөөсүнө 22 суроо салынган эди. Алардын ичинде айрым эстин алуулар менен байланыштуу суроолор талапладылар. Караша Ширкеш Республикасынын башчысы Рашид Темиризовтун тапшыруу менен республика боюнча көлүк налог хакында республикалык законго биргесек түрлөнүштөр киргизилгендер. Онун санында Украинадагы аскерчилерге налог льготаларын берүү хакында түрлөнүштөр да бар. Сондай болуп, льготалар менен Афган кагуусунда болгон кагуу ветерандарды пайдаланмага буйруктар. Биринчи окулуунда 2023 жылга республикалык бюджет акында законун проекти макул өтүп алынды. Сондай болуп, аналык капитал акында республикалык законго түрлөнүштөрдү киргизилгендер. Тагы да бир маанилүү түрлөнүштөр пациенттин праволору менен байланыштуу болдулар. 2023 yılının 1-ші қаңтарынан алып, республиканың медициналық учреждениелері сәбилерге ярдам еткенде бір орын оның ата-анасына бермей керекілер. Бар сұраулар депутатларма тешкерілділер, олардың арбірісінің үстінің келесілі ой тоқтасыларды алындылар. Караша Ширкеш Республикасының башысы Рашид Темиризовтың тапшыруымен республикадан аскершілік операция баратаған ерлерге тағы да кезулі гуманитарлық ярдам берілді. Регионлық оперштаптың құлығына белсінді болып, ямағышылық әрекетшілер ем волонтерлық организациялар қосыладылар.
Бүгін Қараша Шеркеш Республикасы тағы да бір икон бірлікті көрсетеді. Бұл зат өз туған еріміз бен өктемсімеге амал береді, деп жазады өзінің Telegram канал бетінде Рашид Темрезов. Сүйлігі заманда белсінлі болып Майкоп Карачаевский оларының ремонт қылықлары бардырладылар. Бүгінгі күнгі 6 километрға юық олар түзем әлге келтірілгенлер. Бүгінгі елдің янылары түзетілгенлер асфальт төсіліп басланған. Елдің игіленуі ерлі яшаушыларды да туристлерді де сүйіндірмей қалмайды. Ол заман аладем қауысыз бола береді. Сапатлы қауысыз еллар деген федералық проект арқалы елдан елға елларымыз игілене береділер. 2024 yılının sonuna deyim, Krasnodar krayının majasına deyim, yollar tüzetilikler deyip yazadı Qaraşa Şirkeş Respublikasının başısı Rashid Temrezov. Мұнайыл Ноғайдың кішке оқушыларының алал досы, балалар үшін шығатаған Маметеке журналына мерекелі ел болады. Оны көп еллардан бері башылап келген Асан Найманов со еллардың ішінде көплеген проектлерді яшауға ендірген. Алдыда ендіде неше бір құлық бажарылмаға қарайды. Оның ақында ол бізбен хабарласты. Яңларда біз екіміз язда сөйлескен едік. Тавиат дүниесі дейтін әлемет энциклопедияның шығу уақында. Аллаға шүкір, сосы кітап
dünya kordu, ındırıktı yatır. Ballarga, okuşlarga bar noğaydı, sügönlerge noğaydı. Atlar manermen baylanıslı zatlardı. Sondan sebep so kitap hakkında etsankin. Kalay şıktı, ne zatlar kırdı da. Sen ben bilemen bek ikon kolu kozgargasın onu eter üçün. Sonun hakkında etsankin kitaptın hakkında. Күніңіз жақсы болсын, сыйлы Алимат, сыйлы телеқараушылар. Міне Аллаға шүкір шықты табиат дүниесі деп аталған сол кітабымыздың бірінші кесегі. Оның шығуына икон жәрдем етті ең біріншілей Москва қаласындағы Ноғай Асеуқа бірігуінің ясылары. Ердестеріміздің онан да басқа былай байыр фермерлер, жолдастарым түрлі регионлардан соңғалықта ет пен ақшады бізге икон жәрдем етіп сауғалады Дагестан Республикасының Ноғай районы администрациясының басшылығы. Міне олардың бәрісінде атлары бірі қалмай жазылған сол кітапта. Бек икон разылық білдіремін. Міне сөйтіп Ноғай халқым яс адамдардың басылған істерін орта жолда қалдырма бермей, өз қолғабысларын етіп қайдан білемін сосы ортақ құлықты жашап өндіргеніне. Алла бұйыртса енді сосы кітап шыққалы екі жыл да кетпей тиражы өкінішке 300 экземпляр кішкене еді түрлі региондардан тіл ашып сосы кітапты таралтып алып тауыстылар ол затқа жүрегім бек қуанады тек менікі туыл бәрі ноғайлардікі де болмау керек сөйтіп қуанышлы деп санай ма жүректері неге десе біздің ноғай халқымыз аз санлы халық өзіңіз білесіз солай дүнияда Бөтенді Қараша Шеркес Республикасында сөйткен замандан ноғай тілімізді сақлауға қаратылған адабият, орысша айтқанда литература бізде бек аз бүгінде. Соң замандарда Аллаға шүкір бар ноғай адабиятында жазатын шайырларымыз, жазушыларымыз. Міне ол затқа қосып айтпас жүтаным, бізде Мәметекей журналымыздың редакциясында түзгенбіз жас юнкорлардың журналистердің клубын, жас шайырлардың клубын. Оларға кіреділер республикамыздың Ноғай районының Қызыл Йорт ауылының Қабез районындағы мектептердің яс оқушылары ана тілде туған тілімізде жазатан ятаулар қысқа хабарлар жазатан балалар суреттейтін балалар онан да басқа міне сөйле алдыда икон ойын бар өзіңіз білесіз бірнеше жылдар артта яс дауыстылар деген біз конкурстар өткіздік міне сол конкурстарға яғни қайтпаға енді жылда сол затларды тізіп айтуым мәнесі былай олар бәрісі байланысты сосы затпен энциклопедиялық сөзілікпен неге десе келейік жылда сосы сөзіліктің екінші кесегін шығарған заманда біз әрбір ноғай ауылында республикада онан да басқа тыпақлас жашайтын түрлі региондардағы ноғай ауылларының мектептерінде оқушылармен кішкенекей балалармен жол қосып сосы энциклопедиялық сөзілік ақында сөз бардырақпыз қысқасын айтқан заманда энциклопедияның ішінде айуандардың балықтардың жануарлардың теректердің қайдан балықтардың өсімдіктердің түрлі шешекейлердің атлары ноғай ем орыс тілдерінде берілгендер көшірілді сондай болып сосы энциклопедиялық сөзіліктің ішінде әрбір жануарға айуанға қайдан білейін балыққа терекке өсімдікке дегендей келісілі айтулар ем ноғай таппақлары берілгендер ем сондай болып ноғай халық ырымдары бұрыннан алып атайларымыздың айтқан асыл сөздері. Енді де сосы энциклопедиялық сөзілікті шығарып тоқталмай, алдыда тағы да бек көп икон қызықлы проектлеріміз бар. Олардың бірісі балалар бауларына сымарланған, янланған әріптер. Ажившие буквы. Әріп деген буква. Сөйткен заманда міне ол проекті міне сөйлеге ол алиатралық бұйыртса. Міне сау болыңыз сізде әр заманда міндеп Ноғай телевидениеміз демеулеп, бізім ететан құлығымызды көрсетіп, халық арасында танытатаныңызға икон разылық білдіремін. Алмаға сүйгендер бар болса, сосы энциклопедиялық сөзіліктен міне екінші тираждың заказ еткенбіз типографияда. Алла бұйыртса, міне кірейе тұрған айдың ортасына кітапларды қолымызға аламыз. Менің ойыма көре, сосы кітап қайтып айтайын, тек былай адамдарға туыл, балалар бауларынан басылып балаларға да мектеп оқушыларына да ата-аналарға оқытушыларға тәрбиелеушілерге икон жәрдем болар деп білемін өз құлықтарында алдыда алла бұйыртса енді етілей құлықтарымыз көп
әріпілер ақында айттың, янланған әріпілер ақында. Соның ақынан біраз қайтқым келеді, о кімлерге қарарланғанды. Әлбетте әріпілерді біз бала балалардың жоғары міне күплерінен бастап, мектептің бірінші нелерінен оқып бастаймыз. Балалар оқып бастайдылар әріпілерді. А енді кімлерге қарарланғанды, қашан шығыяқты, қайдай әлді шығыяқты, кімлер саға ол проекті яшауға өндірмей ярдам олса тағанлар, соның ақынан айтсаң. Міне сөйлемін телефоннан бір дестеді, бір куплетті оқып естірейім оқушыларымызға, аңламлы болғандай Низат ақында екен сөзі кітап. Ол ең біріншілей, міне бәрімізді кішкей балалық заманда сәбилікте барғамыз балалар бауларына. Сөйткен заманда сәбилерге әлі балалар бауларынан алып, біріншіден алып, оныншыға дейін санлардың атларын ноғай тілінде үйретпігі. Ең бірінші заты мұрады, ең борышы сөзі кітаптың сол. Екілінші, балаларға қайтып айтайын, әріптердің атларын дұрыс айтып үйренмегі. Ноғай затында, алфавитінде де енді, әліппесінде. Міне кішкентай халық жазушысы, зегенді шайырымыз, Аллах жәннәтлесін, Астеби Сүйінұлы Кереев, сау заманында әрбір ноғай әріпке ятаулар жазып кеткен. Икон құлық еткен деп ойланып қараған заманда, тек өкінішке бүгінгі күнде бізде сосы проектілерді жасауға ендірмеге ақша жақтан біраз қиындық болады. Сөйткенде сол ярдамды демеуді біз табамыз. Түрлі региондарда яшайтан егіт ясларымыздан. Еміне сосы проектке де қайдам өз күшілерін салмаған мұратлары бар. Бекков адамның ала бұйыртса, ол да өз оқушыларын табар. Балаларды кішкейден алып, туған тіліміздің байлығымен таныстырар деп сенемін. Міне солардың бірісін естірмесіемін айтпаған. Міне бір деген әдин. Единица. Соны міне балалар балалардан басылып үйретсек балаларға. Әрбір үйде де, әрбір ноғай әйелде де. Қайдам келекте халқымыздың да тілі де сақланар, балаларымыз да жүректерінде қайтып айтайын, туған елге, туған халқымызға жылулық енер деп тілеймін. Айтпаған міне бірінші санды, міне кітаптың бірінші бетінде кірпідің ақында сөзі барады. Аш болғанда орманға емек іздеп барамын, алма тағып арқамға үйге қуынап қайтамын дейді. Міне ол затлар әлбетте біз заманда болған болса, міне сондай қызықлы затлар проектілерін ноғай тілінде. Біздің балаларымыз бүгінгі көбісі сөйлер еді ноғай тілінде. Өкінішкі мені мұңайтатаны қайсы регионда да мен ес етемен айырым есті өз туған тілімізге. Не десе біз асанлық халық енді тәуір айтайым. Егер біз бүгін тілімізді сақтап қалмасақ, ертең біздің халқымыздан бір затты қалмас. Ене сөздікке жүрегім бек қиналады, ем қайдан мұңаяды. Міне сол затларға қаратылған. Мысалы сағынамын, тез арада мұраттарыңа ет, іс мұраттан дейді, бірінші міне ауытларың басылағасын, сонда көп-көп проектлер сенің ойыңда бар, мен білемін, солардың барысы де яшауға деген сағынамын, сау бол. Сау болыңыз. Yeah.
Bayli radio tınlaşlar, siz tınladığınız bizde Respublikada degen beruumuzdu. Onu sizge de hazırlayanlar, zvuka rejissör Ansar Kubanov, em jurnalist Alimat Matakayeva. Men bolsam sizden amanlasamın, yakşılık bağlanınız.